Бұл кездесуді асыға күтті екі тарапта. Режеп Тайып Ердоған өткен жылдың 12-ші желтоқсанында Астанаға ат ізін салу керек болатын. Жоспарда солай жазылды. Бірақ бұған қой терісін жамылған шибөрілер кедергі келтірді. Анығы, Стамбулда болған ланкестік оқиғаға байланысты сапар кейінге шегерілді. Дегенмен екі арадағы етене жақындық үзілген емес. Нұрсұлтан Назарбаев пен Режеп Тайып Ердоған телефон арқылы жиі сөйлесіп тұрды. Қабырғаны қайыстырған сол қайғылы жағдайдан бері 4 мәрте тілдесіпті. Әңгімелесу барысында мемлекеттердің өзара қарым-қатынасын қарқынды етуден бөлек, халықаралық қауіпсіздік мәселелеріне де айрықша мән берілген. Атап айтар болсақ, Сириядағы шайқасты шаммен қараған Астана процесі төңірегінде біраз ой тарасты. Келіссөздер жүргізуге лайықты орын деп Қазақстанның қара шаңырағын таңдауды ұсынғандардың бірі Түркия еді. Оған түркі әлемінің ақсақалы алты құрлықтың ақылманы атанған Нұрсұлтан Назарбаевтың қиуадан ақыл алып, қиыннан айла табатын бітімгерлігі негіз болғандығына дау жоқ. Себебі бір-бірімен қабақ шытысып, жаға жыртысуға жақын қалған Ресей мен Түркияны қайта табыстыруда елбасы табанды еңбек қылды. Оқиғаның анық қанығы хабар агенттігі дайындаған «Миссия миротворца» деректі фильмінде айтылған. Біздің өнімді интернеттен тауып, бір қарап шықсаңыз, саясат сахнасындағы салмағымыз жайлы жақсы ой түйген болар едіңіз. Жалпы көршісімен келіспей көз алартқан ел болса, Қазақстанға оның көш басшысына жүгінетін дәстүр қалыптасқан. Мұны бойымызға ұлы дала дарытқан дархандықтың белгісі деп білген жөн. Аңдатпада Анкарадан Астанаға асығып жеткен аркадаш деп сөз саптауымыздың сыры міне осы. Расында түрік бауырларымыз арағайындық қылып, таласқан елдерді табыстыруға талпыныс жасағанымыз үшін алғыс айтуға үнемі асық. Сонымен Нұрсұлтан Назарбаев пен Режеп Тайып Ердоғанның бұл жолғы жүздесуі бауырлас елдер серіктестігін қай деңгейге көтермек? Қазақ-түрік қарым-қатынасында қандай өзгерістер болуы ықтимал? Басқарудың жаңа жүйесіне көшкен Түркия бұдан былай сыртқы саясатта не нәрсеге басымдық бермек? Осы тақылетте сауалдарға жауап іздеген тілшіміз тізгін ұстайды. Сөз Сәкен Сейітханұлында. Бауырлас Түркия мемлекетінің президентін елге шақырған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Шақыртуды қабыл алып келген Режеп Тайып Ердоған бұл жолы ресми сапармен келіп отыр. Осыдан 2 жыл бұрын мемлекеттік сапар жасаған еді. Түркия президентінің бұл қадамы қазақ-түрік қарым-қатынасының жаңа парағын ашты. Өйткені бұрынғы байланысқа енді қарқын қосылады. Әуелі екі президент оңаша отырып кеңесті, ауқымды тақырыптарды талқылады. Тараптар сауда экономика, өнеркәсіп, көлік транзит және мәдени гуманитарлық салалардан бөлек жаһандық мәселелерге де ерекше тоқталды. Түркия мен Ресей бастамашы болып, Сириядағы сергелдеңді тоқтатуға күш салып отыр. Осы бейбіт қадамның бар жұмысы Астанада атқарылып жатқаны әмбеге аян. Сөзім дәйексіз емес, 5 раундтық келіссөз өтті. Оны нәтижесіз деп айтуға келмес. 25-26 жылдың арасында Қазақстан мен Түркияның арасында тек қана ағайыншылық қарым-қатынастан басқа мәселе болған жоқ. Сіздің соңғы сапарыңыздан кезінде біз экономика қарым-қатынас жөнінде біраз мәселеге келістік. Жасалып жатқан жұмыстар көп. Сізбенен Путиннің сұрауыменен Сирия мәселесінен жұмыстар жүріп жатыр. 14-де тағы да бір кездесу болайын деп тұр. Ертең 57 ислам мемлекеттерінің делегация басшылары, дүниежүзілік органдар барлығы 70-ден артық делегация келеді, соған қатысасыз, соған да ризашылығымды білдіремін. Түркия елімен саяси тұрғыда стратегиялық серіктеспіз, экономикалық жағынан алыс-берісі көп, әріптеспіз. Ширек ғасырда туысқан қандас елдер байланысты барынша мықтады. Мәселен, 2013 және 2014 жылдары қос елдің тауар айналымы 3,5 миллиард долларға жеткен еді. Бүгінде сол сара жолды жалғау жоспары тұр. Бұрасы бізім үшін екінші бір әв.
Бұл жерді өзіміздің екінші үйіміз деп санаймыз. Қарым-қатынасымызды барлық салада дамытуға тырысамыз. Экономика, мәдениет, әскери және саяси алаңда. Елдеріміздің арасында тауар айналым 2 миллиард долларға жетті. Бұл шек емес. Себебі бұл көрсеткішті 5 миллиардқа жеткізуді ойлап отырмыз. Бұл мақсатта Қазақстанның да, Түркияның да жеткілікті әлеуеті бар. Біздің өңірдегі қақтығыстарды шешудегі талпынысыңыз үшін ризашылығымды білдіремін. 2005 жылдан бері Түркия біздің экономикаға 3 миллиардқа жуық инвестиция салған. Соның негізінде 1600 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Бұл іс әрине жалғасын табады. Жаңа синергия бірлескен бағдарлама аясында инвестициялық жобаларды көбейту мақсаты бар. Оны іске асырудың алғышарты жасалды. Осы жылдардың ішінде түрік капиталының қатынасуымен Қазақстанда 1600-ден астам кәсіпорын жемісті еңбек етуде. Мен айтып кеткенде Қазақстан 20 миллиард долларға түрік құрылысшылары Қазақстанда құрылыстар жүргізді. Келіссөздерде біз жаңа синергия бірлескен экономикалық бағдарламасы, оның аясында Қазақстан-Түркия индустрия аймақтарын құру мәселелері, екі елдің арасындағы сауда-саттықты басқа деңгейге көтеру мәселесі. Осы ретте жаңа синергияның өзекті хаттамасы шамамен 900 миллион доллар болатын 26 инвестициялық жобаны қамтиды. Қазіргі құбылмалы кезеңде қарекет жасаған ел озат, қол қусырып отырғандар тозат. Біздің ел қамсыз емес, мемлекет басшысының бірнеше нақты бағдарламасы экономиканы ілгері бастырып отыр. Бұл ақпараттан Түркия президенті де хабардар. Ол нұрлы жол бағдарламасы жемісті болуы үшін көмек беруге дайынбыз деді. Екі жақты сауда экономикаға әлеуетті толық пайдалану үшін мемлекеттеріміз арасында мысалы Түркияның тәжірибесі өте көп, тоқыма, азық-түлік, тау-кен өнеркәсібі, құрылыс, электроника, ауыл шаруашылығы, туризм салаларында мүмкіндіктерді қарастыруға келістік. Нақты тапсырма берілді. Тиісті мемлекетаралық комиссия бұл мәселені пысықтайтын болады. Қазақстан Орта Азия өлкесі. Қазақстан Орталық Азиядағы алдын қатарлы мемлекет деп толық айталамын. Ондай дәрежеге жеткен қазақ елінің әр жетістігі бізді қуантады. Сіздің еліңіз дамыған елу мемлекеттің қатарынан лайықты орын ала алады деп сенемін. Президент Нұрсұлтан Назарбаев жариялаған Нұрлы жол бағдарламасы елдің дамуына оң септігін тигізді. Осы бағдарлама жемісті болу үшін біз әрдайым көмектесуге әзірміз. Ертең бас қалада Ислам ынтымақтастығы ұйымының саммиті өтеді. Бұл жиынға Реджеп Тайып Ердоған қатысады. Түркия президентімен қатар 70-ден аса елден делегация келеді деген жоспар бар. Кеңесте бүгінгі дамуға бастайтын жаңа технология мен ғылым саласы кеңінен сөз болады. Сәкен Сейітханұлы, Әлібек Әлиев, президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн.